жасөспірім жалпы дінді қалай таңдаған дұрыс? Ата-ананың көзқарасымен бе, әлде өзі кәмелетке толғаннан кейін шешім қабылдаған дұрыс па? Өйткені осы жақында ғана қарадым мен әлеуметтік желіні, 5 жасар қызға хиджаб кигізіп қойған. Бұл қаншалықты дұрыс? Мен енді қаншалықты дұрыс деместен бұрын, әр адамның, ата-ананың дінге өзінің бағыттағы құқы бар деп ойлаймын. Бірақ мен өзі жеке объективті пікірім, дінге соқыр сеніммен келмеу керек. Дінге бірінші кезекте зерттеп, заң жақты санасымен, ой түйсігімен келген дұрыс деп ойлаймын. Себебі соқыр сеніммен келген бала ол ұзаққа бармайды. Ол немесе радикалданады, немесе ол баланың өзінің жан дүниесі деген жоғалады деген сөз. Сондықтан бізде ар-ождан бостандығы деген не үшін деген 18 жаста кәмелетке толған кезден бастап ар-ождан бостандығы берілгені. Себебі әр адамның өзінің таңдау құқығы болу керек деп ойлаймын. Және деген айтып тұрмын ғой, оны жан жақты өзінің ой түйсігімен, сана сезімімен қабылдап, сана сезіммен ұстанған дұрыс. Сол кезде ол қоғамға да өзіне де пайдасы тиеді. Ал соқыр сеніммен осыны ұстанасын, осы сенікі дұрыс деген, ол бала робот емес қой. Ол бала ертең сұрақ іздейді. Сұрақ іздеген кезде оның сұрағына жауап беретін дұрыс адам қаншалықты қасында болады деген дұрыс. Сол кезде ондықтан ол балаға білімге, ғылымға, немесе дінді де өзін зерттеу ретінде бағыт берген дұрыс деп ойлаймын. Бірақ айтам, қазір ар-ождан бостандығы болғандықтан әр ата-ананың өзі құқы бар. Баласына қандай тәрбие беруге, қандай дінді ұстануға, ұстанбауға. Мен жеке өзім жаңа айтып кеткен пікірім, бұл мен ойлаймын дінге оймен, үлкен санамен тұрғыда келу керек деп ойлаймын. Жан жақты зерттеп келу керек. Ол деген бүгін барып ертең өзгеріс алатын дүние емес қой. Ол адамның жан дүниесіндегі нәзік сезім, нәзік құбылыс. Сондықтан оған жан жақты келу керек.